Сәлем, менің артыма келген достар! Егер де Пиндуодуо сайтының түрлі фишкаларын тегін үйренгіңіз келсе, каналға тіркеліп, лайк, комментарий қалдыра кетіңіздер. Бүгін сіздерге Пиндуодуо сайтында 0,4 юанға қалай товар сатып алғаным жөнінде көрсететін боламын. Сол үшін видеоны толық қараңыздар. Пиндуодуо сайтында түрлі жеңілдіктерді пайдаланып, өте арзан бағада товар алсаңыздар болады. Міне, мынау басты бет. Осы жерде көрсеңіздер, будильник белгісі тұр қызыл. Осы жерде жеңілдіктер сіздерге көрсетіліп тұрады. Менде 1 юан деп көрсетіліп тұрды дәл сол моментте, яғни сол сәтті пайдаланып, будильникке кіре қоясыздар. Себебі бұл жерде көрсетілген жеңілдіктердің барлығының өзінің уақыттары бар, яғни кез келген сәтте ол жеңілдіктер аяқталып қалуы мүмкін. Мына 1 юан дейді, 2 юанға. Мысалға, міне, бір шашқа арналған қыстырғыштар 0,8 юанға сатып алсаңыздар болады. Осылай қарап отырсаңыздар болады. Енді сіздерге алған товарымды көрсетейін. Ол үшін өзімнің жеке кабинетіне қарай өтеміз, грузовик белгісін басамыз. Осы жерде мына балалар майкасын бар болғаны 0,4 юанға сатып алдым. Негізі 5,4 юанға тұрған болатын. Сапасы жақсы, енді керемет болмаса да, матасы, ең бастысы, балаға киюге арналған, яғни 100% хлопок, мақтадан жасалған екен. Сол себепті де бірден сатып алдым. Баланың киімін сатып алар кезде міндетті түрде осылай сипаттамасын қарап алыңыздар. Әсіресе материалы. Әрбір балаға арналған киімнің материалы терлетпейтін, ауа өткізетін, ең жақсы, әрине, хлопок, мақтадан жасалған болуы қажет. Осылай бар болған 0,4 юанға товарды сатып алдым. Енді келген кезде сіздерге көрсететін боламын.